Шымкенттік кәсіпкерлер Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамына наразылық білдіруде. Дәлірек айтсақ, қаладағы бірқатар кәсіптік субъектілеріне жоғарыда аталған мекеме тарапынан негізсіз қосымша келісім шарт жасалған. Аталмыш шартта кәсіпорындарына тиімсіз тұрғыда талаптар түзілген. Атап айтса, осыған дейінгі тұтынушының газ көлемін жетіспейтінін, артық есептелгенін растайтын құжаттар тармағы алынып тасталынған екен. Одан бөлек кәсіпорындардың өндіріс көлемі көбіне өнімге немесе нарықтың сұранысына байланысты екені ескерілмеген. Ендігі жерде бизнес өкілдері Қазтрансгаз аймағынан қысым көріп отырмыз дейді. Ал осы мәселемен таныс болған Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері не дейді? Осы және өзге де сауалдардың жауабын әріптесім тарқатып айтсын. Шымкент қаласы Атамекен кәсіпкерлер палатасында газбен жабдықтау проблемалық мәселесіне қатысты шағымдар қаралды. Белгілі болғандай, Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы бизнес өкілдеріне қосымша шарт жасаған. Кәсіпкерлер келіспейтіндерін айтқан бойда қысым көрсетіп келісуге міндеттеген. Осы орайда өткізіп отырған кеңес отырысында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес төрағасы Мелес Сейтжанов кәсіпкерлердің шағымдарын тыңдады. Осы іске жауапты ретінде қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы, кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы, сонымен қатар бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігінің департаменті басшысы, сондай-ақ бүгінгі мәселенің қозғаушысы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Шымкент өндірістік филиалының өкілдері шақыртылды. Алайда бүгінгі жиынға түрткі болған жауапты әрі осы мәселені туындатқан Қазтрансгаз аймағы мүлде көрінген жоқ. Бұл тұста кәсіпкерлер жауаптыларды жоқтады. Мы сюда вопросы хотим что-то выяснить, да? А нету их вот. Нет, мы не должны спрашивать, мы должны эту тему изучить. Нет, тема изучена, понимаете, это не тема, тут прописано все в законе о газе и газоснабжении, прописано четко и ясно, кто является промышленным потребителем, кто является коммунальным потребителем. И когда кому сколько платить денег, все прописано в законе. Приказ министра. То есть сейчас уже не надо, просто надо выполнять закон и все. Мы по закону. Все. Ну понятно, мы не тот орган, который мы можем. Мы это общественный. Если сейчас выполнять закон, да. Мы поставим вопросы. Я, перед, поймете, перед почему. Компетентными органами. Почему не получается? Какой вопрос хотите задать? Вот смотри. Они какой год наш вот это Қазтрансгаз аймақ причисляет нас к промышленным потребителям газа. В законе о газе промышленным потребителям газа, согласно статье 1, пункт 24, пункт 30. Нет, скажите ваши претензии. Скажите, что я вот эти поймете меня. Они все время нас относят к промышленным потребителям. То есть промышленный потребитель, юридическое лицо, приобретающее товарный газ для использования в качестве топлива и сырья в промышленном производстве. Оплата за потребленный газ бытовыми и коммунальными бытовыми потребителями производится за фактически потребленный объем газа. Следующий тоже в этом же приказе. Неравномерность поставки газа по месяцам допускается только при его поставке бытовыми и коммунальными бытовыми потребителями. Все. Шымкенттің экономикасына әсер беретін кәсіпорындар газсыз қаламыз ба деп қорқатындарын да жасырмады. Келісім шартқа қол қоймаймыз дегенде газдан айрылсақ мәселе тағы да ұлғаймай ма дейді. Осылайша кеңесте жан айғайларын жеткізген тамақ және фармацевтика саласы, сондай құрылыс материалдары сауда саласындағы өндірушілер кәсіпкерлері тағы да жауапсыз қалды. Бізде газ бойынша проблемалар болып отыр. Біз осы 2022 жылға договор қол қойылды, оның артынан уже доп соглашение келді. Доп соглашениеде уже договор, бүкіл договор өзгертіп отыр. Ол жерде заявка, ай сайын заявка беріледі, корректировка беріледі ай сайын. И ол жерде перебор, недобор, соның бәрі штрафтарын алып тастап отыр да, обоснованиясын алып тастап отыр да, и штраф қойып отыр да уже бізге. Уже егер де біз ол перебор болатын болсақ, уже без предупреждения өшіп тастаймыз деп отқандай газды. Сондай жағдайлар болып отыр бізде. Соның азыр біз оларға хат жаздық, мына палат предпринимательге хат жаздық. Сонымен аз жиналыстан шығып келдік. Бұлар бір шешім, ешқандай шешім айтылған жоқ ол жерде. Енді оны күтеміз. Мына жақтан Қазтрансгаз бізді қысып отыр. Қашан қол қоясыңдар доп соглашениеге? Біз оны доп соглашениеге қол қойсақ болды, біз уже қимылдай алмай қаламыз. Тырп етпей уже жұмыс істейтін боламыз да уже. Сон газдың қандай объем болса, сол газдың объемін қарап отырып жұмыс істейміз да. Біз халыққа жұмыс істей алмай қаламыз. Біз халыққа біз май шығарамыз, өнім шығарып беретін өнімізді, социальный значение, продовольственный продукт кіреміз біз. Соны бізді қысып отыр да, только газға қарап жұмыс істейсіңдер деп отыр.
Ишкандай сендердин мына жагдайларын биздин жагдайга карамай, түшүнүкпен карамайды алар. Ал Шымкент қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы газдың 2027 жылға дейін ақ жететінін айтты. Сол себептен 2023-2024 жылдары қайта есептеу жұмыстары қолға алынбақ дейді. Одан бөлік мамыр айынан бастап, кәсіпкерлік орындарын толықтай газбен қамту жоспарда бар екенін атап өтті. Ал Шымкент қаласы бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігі департаментінің басшысы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамына тергеу жұмыстарын жүргізетіндерін айтты. Егерде заңды негіз болмаса, өндірілетін негіз болмаса, өндірістік негіз болмаса, онда біз заңға сәйкес, кәсіпкерлік кодексіне сәйкес, қазір Шымкент қаласының филиалын Қазтрансгаз аймаққа қатысты тиісті тергеп-тексеру жүргіземіз. Егерде соның бәрі дәлелденіп, анықталатын болса, онда бұл мекеме тиісті жауапкершілікке тартылады. Осылайша шешімсіз қалған мәселе алдағы уақытта қайта қаралмақ. Шапағат Олиханқызы, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.